Кеш яхшы болсын, балы телеқараушылар. Россия каналында Қарашай Шеркеш өкімет телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі. Етекшідің қасиеті қайдай болмаға керек. Күшілі адем алдына қайдай мұратлар салады. Ем, йоғары ұс орында ұлтырған адемді яшау қалай түрлендіреді. Бұ ем басқа сорауларға бұын біз белгілі ямағатшылық әуелді өкіметлік әрекетшісі Амиттың қызы Майок Баисоваман кеңесеміз. Хош келдіңіз, Майок Амитовна. Сау олыңыз. Міне сізбен қашан расамда сізден бір әлемет елулық, ярықлық, теренлік сезіледі. Елбетте ол бары затлар балалықтан келеді, мұтылғысыз балашақ. Солды да балашағыңыз қалай өтті, қайды бала едіңіз сіз? Насыпледі ме балашағыңыз? Мен өзім санаймын насыплімен деп. Анаман атамның сыңар қызым. Атам ерте кетті дүниядан. Ну, анам әкісілердің қызы, абасы өздендердің қызы. Айым ақам абасы Найманардың қызы. Мен со бір қыз болғанмын, сорыда жиен болып біреу. Дөрт бебем болған, ну, тетемнің нелері, балалары. Ну, мен бір қыз болғанмын. Көтірісті мені басыман сипайтан еді, сүйетан еді. Менің айтқанымды ететан еді. Менің балалығым, мен санаймын, көтіріп бек насыплі болмын. Слово Деду Морозу. Здравствуйте, ребята! С Новым годом, родные мои! Уральды яшамыз. Заводта, кирпичный завод бар еді Уральды. Сонда библиотека да бар еді, клуб да бар еді кирпич заводтың, детсаты да бар еді. Уральдың садигінің детсатына, кирпич заводтың детсатына барғаны балалай. Онда көп балалар, елдасым бар еді, менің орыс қыз Валя Кашинка деп. Бір ел икон еді, но сонымен бірге ойнайты әнек. Валя бір ел алдын школға барған, оқып бек аққылы қыз еді. Оқиты әнеді книжкелер. Сонымен да бірге еріп, мен де 5 ясымда книжке құқып басыламын. Бірінші книжке менің китайский сказки бар еді. Сон яраған сказкаларды көп адам ешайтан еді заводта, бараклар бар еді. Сон құртқаларға барып, сон сказкаларды оқиты әнек өлемін. Едесе кино көрсек, барат әнек кино да айтпаға. Баба Надя деп бар еді біріпше, папова. Соға бастайды әнек сначала буквы, а потом кино деп тимені. Сон сетіп айтаты әнек кино да. Бек таң адамлармын қатнасқамын балалай. Көп украинецлер бар еді бізде. Калын Палыч Белцерковец деп. Сон Валя сон внучкасы да. А бабушкасы Май барады, тетя Мария да. Абасы Нина Кашинка. Вот ақасы Кашинка, ана абасы Нина өзі Белоцерковец. Украинша ерлар ерлайты әнек. Украина көтіре қайды затыларын айтаты әнек со бабуля неден кегендер. Сонадай таң адамларман өскөмен орамымызды сондай ару еді. Орамда Мижевлар яшайты әнек. Со орамда ноғай учты болып, первый болып еткен бұрыл. Раиса Келендейковна Даутова деп. Баис өзі қыстымы Даутова, а кеуге барғанда Даутова болын. От соның екі баласы біреу Якуб Борисович. Оны бірге Ставрополда институт оққанмын. О, екі ел алдым барған. Бесеуге оқитан еді көтір бек ақыл еді. Екіншісі қызы бар еді, Лиза деп, Нұмұратхан дейділер. Онысын Ставрополға түсті, сөйлі кандидат биологических наук болып. Мында мединститутты қылып өтеді. Қайдан білейм, орамыз бек таңғы еді. Бізде папашты, питешті бір не бар еді, Мижевлар, әйел. Он бір бала еділер солар. Сол он бір баладың ішінде жиендерде келеді. Қызлар байға күйеуге барған еткен, ол жиендерде келеді. Бізде сол жерде қоңыздар, аңламайтын едім. Сол абай папаш қайтып бізді тойдырған, қайтып бізді сыйдырған. Ну, көтеріміз бір болып, бір үй болып, сүйініп яшайтын едік. Мол берекет еді. Мол берекет еді. Орамымызда бек көп балалар. Біздің орамда Елена Хасанна бола Тукова яшайтын едік. Қаншау бек Курманголовпын. Оларда сиыр бар еді, қаймақ, сүт бар еді. Міне сонда шабытан екен біз әнекпеге.
Өтпеклер салып шығарып бізге жедірет, а нет. Вот балалар... Қайсы үйдінді есігі ашығы ашығы еді балалар? Ашығы, ашығы еді. Ескілер күртленмейді, а нет. Кішкей-кішкей қоралар еді. Бір-бір қасымды шеркеш піше адегейка бабица деп. Содан мен оғайға кеуге келген еді. Соған ұлы моряк еді. Соға письмо мен езатанем. На орша білмейді. И вот мен письмолар со алике мен язатанем, гиберетанек почтамын. Сөйтіп ару болып яшамыз. Телеготова Женя деп одноклассницам сорамды. Оларды 5-6 балы еді. Бабушкалар қайды қатыды. Но сонымен да нетті танек. Валя келет, школға варяк босық. Школ 2 километр ярым бара танек. Суықта да не деді. Ну бірге барамыз көтерміз орамдағылар. Бізге кіріп шай ішеміз. Бізден шығып Телеготова Женярға кіріп шай ішеміз. Оннан шығып Алабердов Магомед Юсуповичті бар еді глава администрации. Солардың үйіне барып, онда да шай ішеміз. Вот үш аяқ шай ішіп, тегерам школға. Еті таңыз. Еті таңыз. Школда да сондай ару еді көтер. Бег ару еді. Класымызда ару еді. Учителіміз, первый учителім. Зоя Александровна Остапенко еді. Міне ару оқытқан, үйреткен. Оралды школлар, класслар екі бөлінді таңыды. Шынты көтерін оғайлар екі класс болтайын. А, Б. Олар орысша сөйліп үйтіп білге жоқ. А біз дастан совет блатной екіміз. Сонымен БВ орыс балалармен бірге оқитын ек. Сонда ару яшау балалығым. Майор Камитовна, әйеліңіз, тамырыңыз, қаныңыз, асылыңыз ақында айтқанда кімлерден сіз, ата бабаларыңыз кім болған, ем сіз кімге ұсайсыз? Мамам менім Тоқтамыз. Аксеев Сөйін қызы. Абасы оның Үзденова Тотамаш. О, Орал бұғын. Ну, яшағандар, мне сөйлі пчеласовхоз дейлерді, фабрика еді. Сонда Ткачиха бұғын абасы мамадың. Ну, яшауын, вот, первый съезд Верховного Совета Российской Федерации болықта мамадың абасын делегат етіп айырғандар, айырақ неткендер. Ну, партия соны берік бұғын. Со заманда да қарайтан еді адамды. Соны лечение ебергенір санаторийге саулығыңды біраз түсеттіп. Неге барған еді, ейске еберген еді. Сонда өліп қаған мамадын. Мама кішкелей қалған несіз, анасызған. Ақасы оның дөрт өлген, үйгой ақасы асыраған мамады. Мамам Адыхабырский школады, 7-ші класы құтылған, 7-ші класы сонда оққан. Деп, қайтпайтайым, папамға расқан. Папаға екеу айыр құрағандар, мен бір 5 ясында болды, айырылдылар. Мама неталмады, папам менің, мен, видимо, папа соймен. Бұйны, активны, қайдан білеймі, не мені. Мама сабыр адам еді, бек сабыр адам еді, но таза адам еді. Маға қайырды, соны айтқан затлары, нелері есімде тұрады. Ақамда не еді, ақамға көп книжке оққан. Со күн библиотекасы бар еді созымында. Со книжке мен қатынап тұрға мен қалдырға ек көтірі. Со ақам үйретеді әнеді. Таза яша, тура яша. Біреуді алдыма, біреудің де борышқаға алма. Но болатан борышқа алсаң да борышты қайтар. Ақша мен таза болсаң, со ақшадан аңғылайсын. Адам таза туым, таза туы кен деп. Өліспе көтір бір шешінде. Оқы, оқысаң құлығы түрсің, құлығы түсің өзіңі табарсын деп. Қалай дұрыс сөзлер. Әші. Дұрыс сөзлер, ем бала шақта бала ондай сөзлерді естсе, ол әлбетті мына сол ата-анасы салған тура жолынан таймайды. Майор Камитовна, а мектепте игерлі қыз едіңіз бе? Оо, первый класты. Қайды қарай отан етті о заманда. Сол ерінмей 2 километр ярым. Портфелімді сүйіріп хорға барғамын. Кірген мен Виктор Иванович Талакнюфтып хорды нетеді. Икон нелер, ученіклер нер тұрадылар. Егесін дейді, ерламаға кемен деймі. Сонымен ерламаға, ерлайты әнем, ойнайты әнек. Командир отряда, пионерский отрядқа командир отряда болған әнем. Вы хозяева лагеря. Вы. От вас... Что требуется, друзья мои? Дисциплина! Онсын комсомолға түстім, комсорг болдым школда. Комсомолға түскен заманда
2 километр ярым шауып кемем мамаға. Пыс-пыс етіп кіргемін. Мама, мен комсомол болмын деп. Нет, сүйініп аша соға. Қайтпайтайымса. Балаларыма нермен бірге қатынасып, нет, о заманда көтерісті егерледілер. Біз онда школда, Оралин школында, мен ойланамын бегару школды. Хорда бар еді, танцевальный бар еді, коллективті болу тайын еді. Библиотекалар, школьный вечерлер болу тайын еді. Сол вечерге бар атайын еді, разная тематика еді. Сонда келетірсақ, ерлап, неден школдан, үйгі кеші ерлап, 2 километр ерлап келет айын еді көтеріміз. Бек алдын біргіп тұрған арадан. Егерлі мен, егерсізді байталық тұрмен. Школда оқуымда аруыды, 3-4 оумен құтылғамын школды. Қалғанлар. Қаған бесе оғашы. Майо Камитовна, заманы еткенде арияса дем сайлаяқ кеспіс ақында ойлайды. Сіздің сайлауыңызға кім себебін тидірді? Не үшін мұны оқытушыдың кеспісін сайладыңыз сіз? Оқудың учитыл болып сайлағанымды, менің тетем учительница, папам сыңғар қарындасы, со учитыл. Папа юрист етегеді. Содаменда тетейім айтты зат юрист деген. Қызбалаға зат юрист керек еді. Қызбалаға учитылан ару еқ. А мен бек книжке көбі қитанем, соны ярататанем. Бір ел школда пионер важаты болып қылғыттым. Папа айтташы бір ел қарасын школда учитылың қолғы ярям, ярақтуым. А оннасын ойланырмыз қаяққа варян деп. Сонымен маға бек яраған. Учитылдың аты бала заманда біз школ ойнай танек. Әрбіріміз учитыл болмашаласа танек, ученик болып оты. Учитыл бір святой бір шиеді алдын. Учитылды көтересі учитылға қарап, учитылың балаларына нетіп, қарашынауын-ауын баласыды нетіп, сөйтіп, сұқланып қарай танек соларға. Сонымен учитылды яраттым да Ставропольға педагогический институтқа имени Пушкина. Историко-филологический факультетке сонда оқымаға түстім. Оқуыңызды бұтырдыңыз? Ашы оқуыды бұтырдым. Онда Алатала сүйе бор мені, Бегару институтқа түскен мен, Бегару факультетке түскен мен. Көтері қайдияру учитылар бар еді, Елизавета Михайловна Ушакова профессор бар еді. Со кірсе бізге, ну ортодоксы русского языка, бізге сүйті тайын еді. Көп білім сондан алдым. Дипломный құлығымды мен жазғаман Ленинский библиотекаға жіберген еділер. Брюсов и литература народа в СССР. Йолдасыма Наташа Богомолова деп сонымен бірге бар. Бір ай архивті Ленинский библиотекада отырып соны язғамыз. Оның несін научный айтатта, рефератын. Защита ереді, Ереванға барып защит еткеміз. Ереван армяндар неге сүйеді Брюсовты? Брюсов антология армянской поэзии деп, армяндардың антологиясын кешірген орша. Сонымен столетия Брюсова еді, сонда барып защит еткеміз. Оның Дагестанда неделя дружбы студентов России болғанда, елдасыма на кафедре литературы сонда да защит еді, онысын дипломы ғашылып, бесе олғамын сонеден литературадан. Қайырды құлығы етіп басыладыңыз? Он ерде де сырағам болды. Оралин школында сәтлер бар еді, 24 сәт. Мен шақырдылар, школды құтылар, өзім ауылды бексүйет айнем. Класымыз жиыла таңеді, көттеріміз бір-бірімізге қонаққа бара таңек келсек. Мама қайдағанында мұта таңем, айым қайдағанында мұта таңем. Сол елдасыларымын, нелермен үйрі таңек. Ерлап, нетіп, сол танцыға барып, ойынға барып, клубқа. Сонымен школға келдім, Оралин школына келдім. Оралин школына келдім, 24 сәтім бар еді, класты руководствода берділер класты. Балармен да келсе таңем. Ару еді бізді. Школ, вәші, Оралин школы, о, Алемет школы. Міне бізді Борис Федоровичті учитылар еді. Март айды, елі күзді, день здороветі таң еді. Евсейский, яйы бар таң еді. Сау школ бар таң еді. Сонда разны-разны конкурслар болы таң еді. Не, қазан кім ару асады, кім шалт шавады, кім қайда білем, бек қарғиды, нетіп. Соны дейік, ару ерлайтып, нөсеттін шайып келет айдек. Сау школ, неге, Евсейскен ағашылығында. Соны дейін неді. Ануар Аскербейч деп, Алаберді, со келді неге. Учитыл болып, мен 10-й кластым. Со заманда баскетболға үйретіп басылады бізі, волейболға үйретіп басылады. Футбол ясыларды үйретіп басылады. Онысын мен оқуға кетіп кегенде, Ануар Аскербейч етіп айдек, со манда бірге құлығы ұттым школда.
Бек ян берет ане, да. Ну, мен өзімі бір неметті, айтыманта неугамонныймын. Балаларды классымды Москваға кетемен, дедім. Анвар Аскербичті, ашы ялғыз ғайтпарексын, мен де кетейм, бірге барайым, деп. 24 балам бір шейді алып кеттік, неге, Москваға алып кеттік. О заманда неше ясындас? Сөйлейтайым. 23-ті? 23-ті. Ашы, балаларды Анвар Аскербичті бірге алып кеттік. Москвада бір ема тұрып кетілер балалар. Исторический музей до города, кайдан билим, Лужникеге хоккейге бардылар, Красный площадь кайнеге балларды, вот мен өзім корументі, сон оғай баллар сон көрсекен, білсекен, яшауна даяр болатанын, ну, өзлеріне ару деп соғы шалысып тұрғаман. Ама школада көп сілемедіңіз? Ел-ярым. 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 А оқушыларыңыз есіңізден сөйлегеді? Аши. Олар, мне школда оқытқан балаларым, нерім, сор өскіндер, Майамитовна, Майамитовна, раса сразу времен. Со школға, 1 сентябрь говоря тұрғанда, анам айтты. Майя, мен сабыр задайтайым. Оқшке бала өсіп иконадан болық. Йолын бума. Көтересті ученый болықты. Екеу сама. Ұрысып баладың жүрегіне тиме. Ару болып тұр деп. Соны есімде қаған балларыма, ну, үйреті тәнем. Ну, екеу самайда болмайды аше. Ну, четвертке ғада бойған еге шығармай тәнем ондай затты. Ару баллар, қайту айтайым, ярата тәнеді менім оқытқанымды. Өзімді білемен. Бір нетке ұйықлар, соғыс қайықлар, төбірі тұңлау отыра тәнеділер. Мен бүгінгі күнде өктөмсеймін. Он оқушысы болғаныма. Менім есімнен еш кетпейді. Оның ар бір дерісі, оның тілшіверлігі, оның қайратлығы, оның ұсталығы, зегенлігі. Ем бүгінгі күнде мен оның алдында басымды иемен, разылығымды білдіргім келеді. Майя Амидовнадың яшауы, оның ыстармақлары, халқына шалысқаны, оның білімілігі әр әдімге көрім болар деп сенемін. Атын айтықты мен. Ну, бір бала, ну, ару бала, ну, русский языктен ну, көтере осал. Осал әші. Экзамен береді 8-й класта. 8-ден кетегінде білемін. Сонерді ана комиссияда айла бір сөйлеп, на басқа вопросқа көш, он сенте басқа вопросқа көш, әші кеттедім де, шығардым да, үшеу сағаман сол. Ну, четвертной үшеу болды, ғада бойды, үшеу болды, ауға сөйереді балаға. Уже көп ел кеткен, комсомолисті тұрмын, кетік болып кешті советті ғылыптанем. Ақ машин, автобус тұйып жүрмейті анеті алдын. Затпан кетерек кемен деп қайғырып тұрым, бір машин тоқтады. И бақырады, Майамитовна, Майамитовна деп. Қарасым, таңға ұқпын бірден осы таңдым. Отырты, машинде бар уже. Икон северді, бір икон қалада құлығы өтеді, яру ерді құлығы өтеді. Ма айтады, сен маға о заманда үшеу сама, екеу сама болсам, яшауын басқа болады. Міне сені көтер айтып тұрамын, міне сондай учтылым болын менім. Мен екеуге де білмейді әнем, ауыл маға үшеу салды деп. Сон үшін бала өсетті, бала өспей қамайды. Баладың ерігінде яманлықты қалдырсаң, сен оны адам ынжынады. Анам айтады әнеді, бір адамды ынжындырма деп. Света, мен бір зат айтайын, бір құлыққа таласып барға жоқпын. Көтере яққа мені шақырғандар құлыққа. Міне школға да деп болды шақырдылар. Оның бір күн жиын болын еді Оралде. Роза Асланна Мамтовамын, председатель облысов профеді ол. Амин Келерч Мазукабыз, первый секретарь. Солар кейін еді. Солар мен сөйлеу онымды яратқандар со жиында. Ва совхозға кел, давай профсоюзға кел деп, сөйтіп профсоюзға кеттілер олар мені шақырып. Аше, мен біліп Еркен Юрт совхозының профсоюзын сіз 24 ясында. Яп, осылай басшылағасыз. Басқа құлық, басқа адемлер. Қалай кірістіңіз со құлыққа? Ойсызым біраз. Школда, білмеймін не. Ну, школда маға тар еді. Вот менің энергиямын, от тар еді маға, от бір неге. Осы школда құлық тетінде мен екі шкері барып келет әнім. 2 километр ерім, то бір үйге барып келіп, осы артқа қайты, әпет үйге барып, үйге келіп, мен сүйтет әнім балармын. Балармын. Балармын шаны теппе барат әнім. Балармын конференциялар етет әнік. Көп құлық өткемін, но от энергия била дейді ключом деп орысшайтса. Онда бардым, даже бидай мен арпа зат екен білмейтін, бірге жоқпын.
Құлықта түріп шқолды. Исмаил Хаджи Исламович секретарь парткома Итляшев. Со келіп, сені біз рабочком етік бізді алып кетті мені. Барғымын ада жиын болды, мені айырдылар. Сонымен сапхозға кабинетке кеп кіргістіп отырттылар. Отырғаман тойлам зат етім, сосы мен қайда барамын деп. А со заманнарда Рабиат Курманалиевна Керейтова да секретар райкома партия етіп айырғанлар. Рабиат қазы вайын тетті мен, Рабиат, зат еттім, сосы мен қайта ма деп. Зат алжығас ма, ет, үйренірсін, мен білемен ме, мен де кемен ме, мен де үйренемен ме да деп. А ол советті председатель еді ора әлді. Мен өз сүйтіп екіміз бір заманда орай компартия кетті, мен профсоюзға кеттім. Но алдыңыз советский заман заттар өді, оқытпай веретанерлер. Мені декабрді айырдылар, январдың ортасында профсоюзды школаға Ставрополь давар еді, сонда бір айға ивергендер. Вот сонда лекциялар оқып, нет, біз үйреттім, мен аңладым, қай деголық өтпей керегін. Дөрт ауыл еді бізде. Вот Тоқтамыс, Евсеевск, ой, Тоқтамыс, Еркенюрт, Евсеевск, Алақауыл, Шавазауыл. Солар базласаты анедлер. О заманда Қаншаби Азаматович Курманголов управляющий бірінші участокта еді. Магомед Шуматович Кумуков екіншіде. Аняқта Арсабек Рамазанович еді о заманда несі начальник участка. И аняқта Кубанов Кама дейді анеді, сол еді. Онсы да Макауф Азамат директор еді. Қайды ару коллектив еді. Бек бір-біріне ару болып тұрады. Ане ол ондай не еғуды. Сөз, мез, ондай бір затта еғуды. Хаджи Исламович, это вообще менің учителім айтпа болақ. Азамат Хаджи Исламович бір-екі шай ғылы ғыттымды, оны Тоқтамысқа совхозға келділер. А бізге Катағана Варсабек Рамазанович келді. Коллектив бек ару еді. Бір-бір базласатаник, совхоз Иконхалскиме базласатаник. Кім ару ұрақ отаған, кім ару ұражай алған деп. Міне сонада емен, осы міне армияға кетіклер, ясылар, шақырсалар. Оларға вечер провады етеді анек неді клубта. Клубымыз бек ару еді, Қызылгүл ансамбль бар еді. И Изюминка бізде зат болды, механизированное звено қызларды қысаздават сетті еді. О, белгілі ғашы әлемендесті. Оларға Қаншаби Азаматович Язық ерінде енетілі болсын. Қызларды зат нетеді. Солар мен көтере нетіп, үйретіп. Бір керек Катямыз, Ксирова Катя. Айда-айда Междуреченскеге кеткен еді. Қызларды кінде айдап келген сұрба? Қызларды айдап келген еді. Қызлар неді, қайтып айтайым. Ару қызлар еділер. Үйізді нететі ән еділер. Үйреніңіз келеті ән еді. Надо было еще глубже изучать свое дело. Добиваться того, чтобы наши машины работали на полную мощность, чтобы из года в год росла посевная площадь колхозов, увеличивался урожай. Мне сонна путевка яшауына алдылар, көтересті оқыдылар, көтересті біреулер врач болдылар, біреулер экономист болдылар, біреулер қайдан білеймі учитель болдылар. Мне со комсомол вот оларды бек қарайта еді. Первый секретарь райкома комсомола Виталий Михайлович, Михайленко Виталий Иванович со келеді еді. Кипкеев Руслан Курманович келеді еді. Шевзоха Мухаммед Назирович, көтересті оқызлармен. Оларға машин де берілді айын, орын автолавкалары да бар еді, соларға кейіміне әкеліп, тока құлығы өтеті айынеділер. Делегат съезді болды Жанетхан Керимова, Звеневай етіп, Звена. Вәпші оралды дүрт адам барған комсомольский съездке. Первый съездке, 14-й съездке менім дядем барған. Ахмет Есенакаев механизатор еді, 14-й съездке. 15-й съездке Муса Таузов барды. Онсы Жанетхан Керимова барды, и Фатима Мижева Москва барып, вот съездке қанда айқысқанлар, адамырмы қолық еткендер. Мамам Язық, әптелі сіңілер барғанлар Ахметті, Озғарма. Озғарып кендеді барғанлар көрмеге. Кенді мама айтады, «Майя, бізім Ахмет Гагаринді көрген, Хрущевті көрген» деп. Міне, вот сонда неді, сүйт сүйінген еді мамам Язық. Бек не ауыл еді, көп орыслар көп еді, айтамында греклер көп еді, авазалар бар еді. Авазалар заттан қайдан кейін Орал, Ковинский районға кіргенді алдын. От сонымен Ерсаконда несі центр еді. От сонда барғанда неткендер,
А база қызларда қашата нелер, олады байға келеті нелер бізге. Бек көп интересный событиялар болады ане даже ауылда, оралды. Бізде профсоюз работников сельского хозяйства деп бареді. Рашид Мазанович Хужев иконымызды. Да. Жәнетхан Керимова сөйлемеу керек. Жәнетхан Керимова сессия кеткен. Кел алмайды. Ксирова Катяда алдым да әкелдім. Ксирова Катя президиумгі Жәнетхан болып барып отырды. Жәнетхан болып сөйледі. Кегеміз мероприятие болған. Сонда ендігі Жәнетхан Керимовды краевой съезд конференция айырғандар. Жәнеді ебергеміз, Және отырады, кім көргінті басқа адамды. Сол Хужев айтады, нам майя зат етеді, не екештіреді Жәнетханды, звонит етешіңіз дейді. Мен Жәнетхан Керимова дейді анау. Қайтып сен түңті дейді. Мен ау мен. Ода бір тапқырлық. Соның бір жиынға кемен онсын. Хужев айтады, майя сен кесме, или басқаруда кесме орныңа. Сөйтіп те болған еді немен. А Катя да молодец. Евін тауып білмегерек, евін тапқас. Ну, подвайт еткім кемейді, анда икон жиын барады, адам керек. Катя да сау болсын, выручат етті барды, выступат етті де келді. Ондай көп шайпақылық еткеміз біз болы Таняда. И вот со, как-то келсе Таняда, бары Таняда. Біреуді озатқа ондай не де бермей Таняда. Майя Камитовна, әлбетте адамдармен істеу ол бек қиын зат. Бір тіл тауып білмей керек. Сіз бұнда икон халқы ауылының советін басшылағасыз. Бек яуаплы құлық, күшті керек, білімді керек, адамдармен бір тіл тауып таппа керек. Сол елларды ескерсеңіз екен. Мен тоқтам уже икон халқыта яшаймын. Бүгін Байысов Анвар Касаевич, ол председатель совет еді. Сол келді ма машинамен отырып келген. Майя қараймын, сағат лик боламын. Хайыр айтты бұны. Советке мен мұрнымға кетті, мен кетемін деді. Ва неге? Мен сен айтқамын, райкомға да айтқамын, райисполкомға да айтқамын. Мене сонда егіт қыз бар, қысқаяқлы бар, соны не теңіз деп. О кетті, о кеткенесін енді бір екі ай ойланып тұрдым. Ну, басқа қардашларым нерім көп тоқты. Қайт болыр екен деп, сонымен үйреклінімді бардым. Айтымында мен құрқпайта айнымын бір заттанды. Айтағым айтымында мен бір құлыққа таласып, төбелесіп, біреуін шығарып барға ұқпады. Қай ергеді де шақырғандар мені құлыққа. Мен вообще ойланаман, біреу құлық өткен адамман алысып, құлықты сен шық, мен бараман деген затты, ол бекекін күні. О адам құлық өтеді. Құлық өткен адам о өтпекпен әйелін қарайды. О адам ынжынады. Адамның жолы бойлақты оны етпетсе. Сөйлесіп, қайда білемі, деветтік деп айтса, от соны аңлайма мен. А деп, құлыққа таласқан, көресінде яшауды көргістеді, көргімен көтересінде. Таласып, нет барғандар. Яшау орынластырады барады. Яшау орынластырады о адамларды. Сол тоқтамысқа келдім. Икон халқы сессия болды. Сессияда единогласно айырдылар. О заманда 34 депутат еді бізде. Мухаммед Али, Унаджев, Мухаммед Алиевич, секретарь парткомеда, кім Борис Ажатаевич Болотоков, директор совхоза, да. Көтере бек Борис Ажатаевич, о ноғайлардың бір алмазы айтпа болақ. Соның қолына көп адам кетті оқымаға, көп адамды орнастырды. Вообще интеллигенция, болған интеллигенция именно соның қолынан кеткен. Құтырбек ақылы, дәрия деңіз, ақылы, дәрия деңіз таң адам еді. Ана дүниеге кеткен ерінде ені тіл болсын. Но ол ноғайларға, көп ноғайларға елін ашқан. Бірліктің иконы болды. Сон Агайский районды, көтір егіт болып ол, кім Борис Абдулаевич Ағагердиев онда, Карасов Мурат, Керейтов Рамазан Хусинович, Карасов Мурат Хусинович. Сонда егіт ястар көп еді. Міне солар көтересіді. Бірлікке жиылып, бірлікте қайын қатнасып, сол затты, мұратыларын көрділер район болған, қартайдылар ашы. Борис Абдулаевич даже көрмеді о затты. Бек соқса таңеді о район шын олды. Сонда советке келдім, советте совхозда рабочкомда қолық өткеме, мен аңлай таңым уже оны. Ондай не болға йоқ. Қиын болға йоқ. Светлана Павловна деп, секретар райисполкома бар еді бізде. Бек ақылы. Бізде ай сайын День советского работника болады.
он заходил в Зауклайтай. Мурат Ибрагимович, Туркменов, председатель совет Шахарский постсовет Киген. Ну, огайт канар вот среда гун, надо гун, он сатте келикс, семинар, занятия было та не да. Сонда жилях пос, он сатте день советского работника. А у бальмите за такен. Жиган коллектив, да, поздравляю вас с днем советского работника. Келсе без ганда, анда председатель мен секретарь келеді. Ну, үйретедер, протоколды, затет пе керегін, қайт пе керегін, планнар, қайди керегін, сол затты бередер бір айғы. Сон мұқылығы тесін. Вот забота болады. О заманда да бір айға, үш елді бір оқымағай береді анелер Ставрополға. Онда профессорлар келіп, преподавателер, олар лекциялар оқып, практические занятия етіп, ару советлерді көріп, по краю әкетіп, сөйтіп үйренеді таңек. Сталықларын өсіп келеді. Юсуф Сейтович Качкаров деп бар еді, секретарь крайсполкома. Мне сол айтады таңеді. Адамға пастеп сіз айтпаға керексіз керек затты. Первая информация, она запоминается. Он говорит, айтпаға керек, чтобы эту информацию убрать. Ну, ошын айтады, ше, она басып сөйле қарасаң, оза то телефонмен зат язадылар, зат қоядылар, қайырын өтірік, қайырын үшін білмейсінді. А халқпан адамын сөйт қолы отпаға керекті, вот сөй адам үйретеді айет бізі сөйті. Бек ақылы егіт адам еді оды. Мен айтамын, маға Алла-Тала сүйген, ару адамдар ма қолып өткенмен, ару адамдар қасымда болған, таза адамдар, родинасын сүйеті ана адамдар, ақшат сүйетмейді анедер олар, родинат бек сүйеті анеді, яның қаруын беріп қолып өткен адамдар. Өзіңіз ару болсаңыз, қасыңызда аларда ару болады дейттен оғайда, мұны сізден себеп көп адамдарды қасыңызда нелерін нетіп білгенлер, мұны ең игі қасиетлерін ашықлап білгенлер со запанда. Алдыға алып баратан адем болса, янымда. Мен яшауымда, мен қолы өткемен көбе, бір адам шығарға еппан құлықтан. Етірі тәнем құлықты, үйреті тәнем, деветті. Құлықтан шығарма адамды көп ақыл керекті. Ақылды, қайда білеймі, не де керек, орша терпенеді, мен оғайша. Шыдамлық та керек, үйреті тәнем. Еш бір адамға құлықтан кетті байтқа еппан. Еткемен көтересімен бірге еткемен. Бірге еткемен бір болу өте таңым көтері. Соның үшін де өзіңіздің йолымыз ашып қалған. Соның үшін Алла Тала, соның үшін йолымды ашып орымен, сүйтіп ойланамын мен. Майя Камитовна, мұны 2002 елда сіз ол замандағы Қарашай Шеркеш Республикадың басшысы Владимир Семеновтың оң қолы болып үйіргесі деп айтпа боламыз. Дайымда сіз қайсы ерде де бірге едіңіз. Әлі со заманда президент администрациясының білдіру управлениесін басшылағасыз. Ені сол еллар есіңізде немен қалды? Семенов Владимир Магомедович, ол айтайма, республика дар небесный болған еді. Ну, аңламадылар, рекадалар. Онадай ақылы, онадай нызамлы, онадай егіт адам, онадай аз. И өзі, қайтпайтайым, доступны еді. И консып білмейті ән еді. Ар бір адам тілегіне шалсаты ән еді. Онма мен... Мені Руслан Энверович Семенов деп бар еді бізді кооперативті құлғыты тәйді. И Мурат Касымович Байысов. Солар келілер ма, сүйтіп-сүйтіп выбор болақ, Семенов келік, үр таныстырық сені деп. Сома таныстым, аңыладым егіт екенін, ақыл екен, аңыладым. И дәверіне лицо болып бардым. Ну, өзің білесің қайт болғанын. Құлыққа шыққан заманда, ол адам тыңлап білет әнеді. Адам бір адам беттен алмайты әнеді. Требовать ететі әнеді. Адамның зат тілесек, со тілегін ететі әнеді ол. Біз зат ететі әнекті. Мен өзім янымды беріп, со адамман 99-й годты кеткемін неткеміз. Көтері соғын құлығы ару болса деп бек шалса әнем. Бізде сөйлі информационно-аналитическое управление, сөйлі, наверное, та пресс-служба болу бұр. Бізде біз квартал сайын опрос етеді әнек. Отношение вот кімге? Республиканске басшыға деп. Сор айты әнек ясяуқадан. Өнсін икон адамлардан, и қысқа яқылардан.
Сомен Владимир Иванович дейді, мен вақ қысқаяқлардан не сұрайсың дейді. Владимир Иванович көтер зат қысқаяқлар шайуды дедім, білесімі сен оларды? Сомен көледі, әші ет деп. Еш бір шақтан етпейтанеді, кеспейтанеді несін. Етеңді қайдем радыман барсаң, сом радыңды нететанеді. Бір кере тоғайлар келдір, қызыл тоғайдан қысқаяқлар келдір. Пешкілерімізді бізғамыз, ғазды кіргістік боламыз. А болек туда вайтадылар деп, 2003 год. Сонан, мен еттім, ашы, сонан Владимир Магомедовичке звонит еттім, прямой телефонма. Владимир Магомедович, сөйт-сөйтіп кейгенер, ашы кірсіндер маға деді. Нар кірділер, нау айтқан болек сізде ғаз деді, етермен деді. Мен келіп көрімен де етермен деді. Күдірі сүйініп кеттілер соғысқа яқылар. Айтқаныңдай барып көрді. Акетті Казанлиев Муса, да, потом Атаев, деп, по-моему, бір не, оқысын икон еді. Соларды акетіп. И бір айдың ішінде көтерзатты да етіліп, ғазды да яқтылар, демен, факелін яғып. Мені сөйтіп, айтқан сөзінен еш шықпайтан еді. Ашы, айтты ма, етті. Вот, сөйтіп, сонда ядам еді ол. Оның көбізатын айтпа болақ па, но көбізатынды айтарлықта туман. Ол өзі доктор технических наук. Оның докторский диссертациясы сүреді секретные болып тұрады. Соны да адамды, ну, білмеділер. Рек адамлар соны нетіп. Майя Хамитовна, мені сізің ойыңызша, йоғары іс орында ісілеу. А сіз ісілегесіз бірнеше йоғары іс орынларда. Адамды қалай түрлендіреді? Түрлендіреді ме? Түрлендіреді. Бар сондайлар. Но адамдар халқы аңлайды оны. И ақ бетін қара бетін шығарады онсы. Мен айтайын оны. Бір болмаға керек. Халықтан бір қада кетіп жақты осыны. Со сол маңға айлықсың, со халық маңға айлықсың бірге. Со адамдар маңға айлықсың бірге. Мен со Семенов кеткен заманда қоңғысым бар еді. Түркменов Мамет Язық ерінде енетілі болсын. Маға кеген, Мая, сені кетік деп айтады ана құлықта. Мен қартларды жиып барайын ба, қалдырсын деп айтайын ба деп. Көтере қой деді мен Мамет, сау бол айтқаныңа, қой Мамет деді. Табылыр ма да бір шей, ма да бір құлық болыр деді мен. Көтере қайғырма деді мен, озатқа деді мен. Сүйткен еді. Ну, бар еді сүйінгендер. Алла, осы ухару оғын, не шыққан деп айта, просто күннен еткендер оны. Күндеме керекті. Әрбір адамға Алла береді өзін кесек өтпеген, өзін жолын. Сен затта ет, сол жолмен о адам барақ. Ну, вот неттім. Қайтып айтайымса, выдержала дегендей болып. О заманда бек ауыр еді, ясым институт құтылады. Қызым первый курсқа оқымаға түскен, а мен жалғыз бам. Соларды оқытпаға керек. О, сол күндер есімге түссе, ну, біреуге де тілемедім, бармадым. Айттым мен государственный құлық науы дедім мен. Қалдырама мен сізбен құлық өткім деген мейт деп айтқанмын мен сөйтіп. Сол мен Адыха бірген начальникам архивы өтіп жіберділер мені. Басына лайықты өдір видимо мені. Сол мен жіберділер. Онда да мен выбордан көп сұрады айттым. Онда да пенсия шығылық өтпей бермеді маған. Маған Фраль Зұлқарнеевич сұрады. Біреу жеткізген әші. Жұбакулов Мұхаммед қардаш болады оға деп. Мейтім, а болмайды, балаларға болады дедім. Ашы кімге тексін оға қаласа бат дейді. Мейтім, ашы балаларға қардаш мен тікпен дедім. Фраль еңгенмен маға айтты, сен соғы өткесін, до свидания дейді берді. Шай пенсияға нет дедім. Ет алмадым әне шай. Но уже арғаным көтерзаттанды неттім. Ерспедім біреумен де нетпедім, пенсиямға кеттім. Пенсия мару, государственным давар, доплатам давар, а надо это пенсиям бар. Я сам котлуб келді, оқуын котлуб келді, армия барды, армиядан келді. Сау болсын керейті все первый Яхияевич. Сол елін ашты, елін акеріп салды қасына, ондан бухгалтер етіп инспекция исполнения наказания Адыхабырскеге салды. Оны Жымакулов Рустам деп главный бухгалтер министерства көріп, мында СИЗОға келді. 15 ел СИЗОда главный бухгалтер болып құлық өтті. Машалла. Майор в отставке болып пенсияға кетті. И сөйле етеді начальник финуправления Ногайский районында етеді. Біздің анамыз бек ару бек таң адем. Неге десеңіз, мен айтайым. Софияға 2 жасында толғанда 2-ші қызымға. Ол мені икон халық ауылының детский садикке құлыққа шығарған. Балаларға да ар заманда да зат керекті соны алып тұрады. Не татлы бір шейлер, не киім болсын да.
көтірі затқа да яныплы болады. Біз оны бек сүйеміз, сыйлаймыз, көп еллар яшасын деп сағынамыз. Қызы оқыды, Краснодарда біраз қиланған заманда, оды қиланды іші. Оқыды, құлығы түп етті оқыды, анда кафедраларда құлығы түп нетіп. Ана пенсияға уже кеткені, пенсиям кеінді, ясымда құлығы түп басазымады, уже еңір болды. Қызым құтылды Краснодарды оқып, 1 миллионға мында келіп, өзі ультразвуковой диагностика врач болып құлығы түп. Сөйлі Москвада құлығы түп. Сонда не бар, клиника бар, медси системада, системада, частая, Евтушенков, үйкіндері. Сонда құлығы түді, шкуралар құлығы түді, Москвада нет. Ну, яшауын ару түткін. Шкуралаға екеуді орнасқанар. Ясым үйленген, үш баласы бар, екі қызбан бір ұлы. Икон үшеуді пятый школада оқиылар, пятый гимназияда оқиды. Бесеуі оқиылар. Ну, кішкейміз, Рашитіміз бейіл барған первый класқа. Той ярайды, той ярамайды, баба нетеді. Енді өзіңі зілейді сома? Зілейді, зілейді. Иконым тенниспен заниматься етеді. Дарина Софием гимнастика художественнымен. Дарина английский уклонған кеткен, Софием китайскиймен кеткен. Когда я была маленькая, меня бабушка научила читать, писать и считать. И благодаря ей я с легкостью осваивала школьный материал. Когда моя мама вышла на работу, большую часть времени я проводила с моей бабушкой. Она мне читала много сказок, и с тех пор я полюбила чтение и литературу. Я люблю очень нашу бабушку. А Рашид айтады, біргері ойнатпаға кеткеміз, сквер саңырты, бізді тоқтамызда, қасында. Науыда ясларда кейінер ойнама. Сой ясларда айтады, біз английский үйренеміз, дейді. Рашид айтады, затыңызға керек сізге английский, китай көтересін, еңі китайский дүйреніміз, дейді. Сөйті болады, Светочка. Майя Хамитовна, сөзіңізге көрі, өзіңізді сұрақ алды деп санайсыз, сол тұл ма? Сұрақ алмын. Шүкір Аллаға. Мама айтқан еді, көппен туғасын сен дейді әне де. Сұрақ алымын, шүкір Аллаға, көп ару адамлар қасымда тұрған, көп ару адамлар мен расқамын, көп ару адамлар мен айқасқамын. Білмеймін, көтерісті сау болсын менімен бірге құлық өткендер, менім яғым болғандар, менім тілегімді еткендер адамлар. Мен адам яман деп білмеймін. Ну, яман болса да, о, өзіндікі, өзінің күнәсі. Мен күтірісіні сүйемін адамлардың. Бір адамға да нетпеймен, ямалық сағынмаймын. Ертекте тұрсам да халқымға егілік болсын, кеше ятсам да халқымға егілік болсын, Алладан тілеймін сөйтіп. Қартайғанда бек беру іші болмын. Сау болыңыз, Майя Хамитовна. Яшауыңызда енді де қуанғандай, насыплі күндеріңіз, шақларыңыз көп болсын. Сау ол. Сау болыңыз, бізбен бірге, халықпен бірге болғаныңызға. Сау бол, сау бол, Света. Амин. Бізім телеқараушылармын, тағы бір имаға дей маманласамын. Яқшылықпен қалыңыз.